Отырар ауданында республикалық қол өнершілер жәрмеңкесі өтті. Бұл жергілікті және халықаралық деңгейде қол өнердің мәртебесін көтеруге, мәдени бірегейлік пен дәстүрлі қол өнерді сақтауға бағытталған. Аталған сайысқа еліміздің барлық аймақтарынан 30-дан астам қол өнер шебері қатысқан. Керамика және ағаш ұқсату өнерінің шеберлері жастарын ең креативті шебер және асыл ұстаз номинациялар бойынша іріктеліп алынды. Жәрмеңкенің жабылу салтанатында қатысушы қол өнершілер жүлделі орындармен марапат Аталы парнайы Отырар музей қорығының ұсынған ынталандыру сыйлықтарында иемденді. Республика бойынша керамика өнері мен ағаш өңдеу шеберлерінің керемет бүкіл республика көрмесі болып жатыр. Оған 30-ге жуық шеберлер қатысып жатыр. Керемет сол барлық облыстан белсенділер бар. Бұрын оны да біледі, кейінгінде біледі, өзінше бір көзқарасы бар қалыптасқан шеберлер. Одан да Түркістаннан келіп жатыр, Шымкент қаласынан келіп жатыр шеберлердің бәрі өте белсенді.